Сомдық. Көршіңіз ұлымды етек кірмен дуалапты. Сәлеметсіздер ме? Есімім Айман болады. Ішімдегі алай түлей болған жағдайды сыртқа шығармасам болмас. Ана естілетін сөздер үшін халық мені кешіреді деген ойдамын. Майра ханым, кеше бір кісінің келіні дуалаған оқиғаны шығарыпсыз ғой. Менің де оқиғамды шығарсаңыз деймін. Қазір әке-шешесін тыңдамай, олардан безіп кеткен балалар бар ғой. Солардың жақындарына менің оқиғам көмектесіп қалады деген үміттемін. Өзім 40 жыл стаж бар ұстазбын. Пенсияға шықсам да балаларды репетитор болып оқытамын. Балаларыма жақсы білім бердім. Шүкір. Үлкендерінің жоғары білімі бар. Ең кішісі мектепте оқиды. Соның ішіндегі үлкен ұлым 30-ға келіп үйленеді-ау дегенде мынадай қызықты жағдайға тап болдық. Ұнататын қыз Астанада оқып жатқан. Магистратурада. Сол оқу бітірісімен той жасаймыз деп күтіп жүрген. Той осы алдағы жазда болу керек еді. Күзден бастап олым күрт өзгеріп шыға келді ғой. Ешқашан шылым тартпайтын олым қазір 5 минут сайын шылым тартады. Үнемі ашуланып, жан жағын жұдырықпен ұрып, ызаланады да жүреді. Шынын айтса қорқа бастадық. Кіші қызымнан не болғанын сұрастырып көрсем, ағам көршідегі қызбен кездесіп жүр. Қазір соған ақшасын шашып, оның айтқанын екі етпейді дейді. Өзі маса жақтыра бермейтін көршілер бар еді. Соның үш рет тұрмысқа шығып, ажырасып қайтқан бір қызы бар еді. Өзі сымбатты болғанымен пысықсынып, араласпайтын нәрсеге араласатын жаман әдеті бар. Тап сонымен көңіл жарастырып жүрген естігенде қатты ашуландым. Қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай өсірген балам анадай қызға үйленеді деген естіп, қатты көңілім түсті. Баламның Астанадағы қызына хабарласып көрдім. Олыңыз басқа қызды сүйіп қалдым, соған үйленемін депті. Баламды бастығы жұмысынан этиканы бұзған үшін статьямен шығарып жіберген екен. Ашуға буынып, кеуімді ертіп, көршіміздің үйіне барып қайттық. Үйіне жақындап қалғанда бір көліктің ішінде әлгі қыз біреумен ұялмастан сүйісіп отыр екен. Телефонымды ашып түсіріп алдым. Айғай шығарып әке-шешесіне көрсеттім. Олар керісінше маған тап беріп, қызымызды қорлағандарың үшін сотқа береміз деп қорқытады. Бір кезде үсті балшық боп менің ұлым қолындағы күрегімен келіп тұр. Мынаның ес ауысып қалған ба деп таңырқап қалдым. Сөйтсем, ол бұлардың қолын айналып, қара жұмысын істеп жүр екен. Дереу баламызды алдымызға салып, ауылдағы емші молдаларға апардық. Бір молда көзіне қарап, мына балаларың таза емес. Тездетіп оқыту керек деді. Жеті күн оқыды. Жеті күн өткен соң ұлымыз өзіне келгенде болды. Бірақ көп өтпей тағы да сол үйге кетіп қалатын шығарды. Не істерімді білмедім. Туыстарымыздың өзі шошынып, не болды деп шулап кетті. Әлгі қыз арылас. Беті қалың қыз ғой. Ұялмастан менің қалың малым 2 миллион. Тойды орталықтағы үлкен ресторанда дүркіретіп өткізіңдер деп бұйрық беріп кетті. Әкесі тұрып, ешқандай той болмайды. Шығы үйімнен деп еді. Ішін көрсетіп, ішімдегі баланың әкесі сендердің ұлдарың. Ұлдарыңды түрмеге жаппасын десеңдер айтқанымды жасаңдар деді. Мұны естіп менің давлением көтеріліп кетті. Кіші қызым мектепте оқиды. Сол қызым бір күні мама, мына видеоға қараңшы деп, бір жас қыздың етек кірмен жасалған қара дуа жайлы видеосын көрсетіп тұр. Ол Алматыда, біз Көкшетауда тұрамыз ғой десем, ем онлайн болады дейді. Әр ұлымды қалай қатыстырам десем, туған анасы ретінде сіз тазарта аласыз деді. Басында онлайн еміңіз, ол не болады деп күдіктенгенім рас. Балам үшін мұны да жасап көрейін деп шештім. Өз үйімде бір бөлмеде жалғыз отырып, емші қызың дем салуына қатыстым. Ұлым үшін өтіп жатсам да маған да әсер еткен сияқты. Ішім ауырып құсқым келіп кетті. Дәл сол күні арада жарты сағат өтпей, ұлым үйге кіріп, бас айналып жатып қалды. Емші қыз жалпы 5 күн дем салынады. Арасында ұлыңыз үшін тапсырманы орындайсыз деді. Қызықтың бәрі осы кезде басталды. Арғы күнде тапсырманы орындап болып жатсам, үйге көршім келіп тұр. Қызым үйден көшемін. Басқа қалаға барамын.
mana üyde tura almaymın dep jatır deydi. Quanıp kettim iştey. İşimden tezdetip kessinşi. Bizge kereği şamalaq dedim. Yemşiği soñğı günü dem salğanda öz belmemde oturdum. Bilesiz be? Arkamdan tas tüskende jeñildep qaldım. Sol günden bastap olumuz bir jönge gelip sabasına tüse bastadı. Özü köz aşık, bilimdi jigit koy. Mama, papa. Bolğun jağday üşin keşiriñder. Üyde biraz närseni bildirip koyıppın. Özüm jöndep retteyim dedi. Jumısına barıp bastığımen söylesip, qaytadan jumısına kirip aldı. Ana retinde olum üşin qatty quandım. Üş ayda esim şıgıp, qatty oyındap ketken edik. Jaqında älge körşiler üylerin satıp Almatıga köşüp ketipti. Munu basqa körşilerden estidik. İşimdegi bala sendердин ұлдарыңнан деп еді ғой. Сол өздерінің құдаларынан екен. Масқарас шығып, біздің қаладан көшіп кеткен содан екен. Сол құдалары біздің баламыздың груп баласы. Ол бір көріп келге барса, сені бір қыз етек кірмен дуалап жүр деп, сол көршінің қызын сипаттап беріпті. Бірақ мен көмектесе алмаймын деп шығарып салған екен. Біздереу жаста болса да, өзісінің нағыз шебері Майра ханымның нөмірін бердік. Кіші қызым сол Майра ханымды көріп маған айтпағанда, біз сол ұятсыз қыздың қорлығына шыдап жүрер ме едік деп ойлап қоямын. Барлығы жаратқанның қолында ғой. Көзімізді ашып, бәріне жол сілтеп тұр. Майра ханым себепші боп, ұлымның өмірін жаман нәрседен арашалап берді. Осы орайда қыздарға айтарым бар. Өзіңді сүймесе, өзіңді қаламаса жігітті дуалап өзіңе қаратпай қой. Қара дуаның түбі қорлық. Алдағы өміріңді ойла. Жамандықты түбі жақсылық жеңеді. Біреуге қиянат жасап, ертең өзің оңбай опық жейсің. Құдай бар. Бір күні болмаса, бір күні лайықты жазаңды береді. Майра ханым, сізге көп рахмет. Ренжімеңіз. Баста сенбей күдіктенгенім рас. Бірақ өзінің маманы. Халыққа жан ашитын. Мықты емші екеніңізге көзім жетті. Көп жасаңыз.